Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен Авто KZ Life арнасы. Бүгін 5 желтоқсан 2025 жыл. Бүгін базарда барлық көліктер түсіріп шығамыз. Audи'ден бастап Toyota'ға дейін, ВАЗ болсын, Nexia болсын. Бүгін 5 қаңтар. Барлығын назарға алып түсіруге тырысамыз. Видеоның соңына дейін көріңіздер және де лайк басып каналды қолдап кетіңіздер. Toyota Camry бізде 2004 жылғы 3 объемы 6 миллион 200 дейді. Газ бар екен 778 807 78 78. Міне телефон номері. Келесі бізде Lexus тұр. 2002 жылғы екен. 3 объемы. Пробег 25 мың дейді. Бағасы 5 миллион теңге деп тұр. Телефон номері міне көрініп тұр. 702 483 88 85. Объемы 3 екен. Мінекей. Мына Camry неше деп тұр екен көрейік. 2011 жылғы 2.5 объем. Так, 9 миллион 900 деп тұр. 747 672 69 05 автомат екен, 2.5 объемы. 270 мың пробег дейді. 2011 жылғы. Келесі бізде 2005 жылғы 2.4 объем. Отбасылық көлік 6 миллион 600 деп тұр. Автомат екен 705 485 55 66. ABS кур бәрі бар деп тұр. Келесі бізде Toyota Corolla 1.8 дейді объемы. 2021 жылғы бензин. Пробегі 74 500 километр. Сумма 10 миллион теңге. Телефон номері міне 701 674 31 63. Toyota Corolla. Бағасы 10 миллион теңге деп тұр. Келесі Toyota Corolla бізде 2016 жылғы 1.6 объем. 91 мың пробег дейді. Бензин 7.9 миллион деп тұр. 701 991 25 42. Toyota Corolla өз бағасына стоит па? Camry бізде 2002 жылғы V6 деп қойыпты. 3 куб европеец 702 998 40 04. Мына бағасын жазбапты. Бұл бізде автомат. Toyota Camry бізде 2007 жылғы 6 миллион 700 дейді. 740 777 402 00 22 автомат делінген. Келесі Camry бізде 2011 жылғы 7 миллион 700 дейді. 777 дәл бағана алдыңғы нөмір ғой. 402 00 22 автомат бұл да. 2011. Toyota 2006 жылғы екен, 1.8 341 мың пробег дейді. Механика екен. Бағасы 4 миллион теңге. 771 561 80 07. 2006 жылғы. Универсал кузовында. Ну, бізде Toyota Corolla'ның универсалы. Келесі Toyota Avensis 2006 жылғы объем 2 деп тұр. Автомат екен. 4.4 миллион бағасы. 777 124 ой, 771 245 01 02. Расход 10 дейді ғой. Оға дейін жазбайыпты. Автомат екен. 2006 жылғы. Toyota Avensis. Camry Европеец 2010 жылғы 2.4 объем 7 миллион 700 дейді. 707 635 08 65 08 68. Әрине автомат. Camry 2014 жылғы 2.5 9 миллион 300 деп тұр. 700 086 17 17. Автомат. Кезекті Camry бізде 2014 жылғы 102 мың пробег дейді. Объем 2.5 9 миллион 500 дейді бағасы. 702 502 05 60. Автомат. Мінекей. Camry SE комплектациясы екен. Кезекті Toyota 2019 жылғы 3.5 объем, родной краска деп қойыпты. 19 миллион бағасы. 775 944 47 43. Бұл бізде Toyota Highlander. Бағасы 19 миллион дейді. Қалай ойлайсыздар енді? Toyota RAV4. Бұл RAV4 2020 жылы екен. 2.5 объем, 14 миллион 500 дейді бағасы. 747 452 77 77. Мінекей. Келесі Camry 2013 жылғы Европеец R4 комплектация 2.5 мотор, газ бензин, 200 мың пробег дейді, бартер жоқ. 8 миллион 500 бағасы. Телефон номері мынадай. 747 586 55 55. Мінекей. Келесі Camry 2013 жылғы 2.5, цена договорная деп қойыпты. 747 442 65 15, объем 2.5 екен. Camry 2013 жылғы декабрь деп қойыпты. 2.5 объем, американец, 9 миллион 500 депті. 771 414 11 14. 2014 жылғы Camry 2.5 объем деп тұр. Автомат, коробка, 8 миллион 700 дейді. 707 959 91 95. Camry'nin SE комплектациясы. Келесі Camry 2008 жылғы 3.5 объем екен. Керемет автомат, 5 миллион 800 дейді. 705 366 68 03 телефон номер. Camry 2002 жылғы 2.4 объем, 3 миллион 800 дейді бағасы. 776 999 15 11. Келесі Toyota 2010 жылғы 1.8 объем, 5 миллион 100 деп тұрмыз. 701 316 04 66. Келесі Toyota бізде 2005 жылғы 2.4 объем, цена договорная деп қойыпты. Келесі Camry 2000 жылғы объемы 3, 4 миллион деп тұр бағасы. 708 181 89 99. Келесі Camry 2012 жылғы объем 2.5, 8 миллион 200 дейді. 708 893 38 30. Келесі Camry 2004 жылғы 3 объемы, 5 миллион 500 бағасы. Келесі Камри неше деп тұр екен? 2020 жылғы, морда, салон бронь, пленка дейді. Родной пробег 87 мың. 8 ступка дейді. Цена договорная екен. Камри 2001 жылғы, 2,2 объем, 4 миллион 600 дейді. 707 125 48 28. Так, автомат екен. Келесі Камри 2009 жылғы, 2,4, 6 миллион 300 дейді. Телефон номері мынадай. Келесі Камри 2004 жылы, газ бензин 3 куб екен. Телефон номері мынадай: 701 565 78 95. Келесі Камри бізде қанша? 2000 жылы екен, 2,2 газ бензин, 2 миллион 600 дейді бағасы. Бағасы 2 миллион 600 мың.